Жыл басы қазақ халық ертегісі. Ерте хайуандар жыл басы болуға таласыпты. Бұл тартысты естіген хайуандар жан-жақтан жинала бастапты. Сонда жыл қайтады. Мен алысты жақын қыламын, күшімді көреді, сүтімді ішеді, қылыма дейін арқан жіп еседі, адамға менен пайдалы мал жоқ, жыл басы мен боламын депті. Түйе айтады: сен адамның жұмысын қылсаң, тамағың үшін құл болдың. Ал мен сен көтере алмайтын ауырды көтеріп, неше айлық алыс жерлерге барамын. Аш болдым деп арпа, сұлы сұрамаймын. Көде болса көде, жусан болса жусан, не кез келсе соны қорек етіп, табылса су ішіп, табылмаса шөлде де жүре беремін. Жыл басы болу маған лайық, деді түйе. Сиыр айтады: адам егін ексе менімен егеді, сүтімді ішеді, құрт май жасайды, жыл басы болу маған лайық, деді. Сонда қой тұрып былай деді: мен болмасам қазақ кигізейін немен жабады? Жүнімді алып кигіз басады, жабағымнан киім тігеді, арқан жіп еседі, сүтімнен құрт май алады, шаруаға менен пайдаларың жоқ. Ит айтады: мен болмасам сендердің көбіңді ұрлап, не қасқыр жеп тауысар еді? Мен сендердің баршаңа бақташымын, дұшпан көрсем үріп, абалап, еме хабар беремін. Жыл басы болуға мен лайықтымын. Тауық айтады: мен болмасам кісі ерте жұмысына бармай, ұйықтап қалар еді. Мен ерте тұрып, таң атты деп шақырып хабар айтамын, кеш болса жатар мезгіл болды деп тағы шақырамын. Жыл басы мен болу керекпін. Ал тышқан болса не айтарын білмей тұрады да, бір қулық ойлап, жиылған көпке айтады: бұл таластан еш нәрсе өнбес. Жылды қарап тұралық та, кім бірінші көрсе, сол жыл басы болсын. Мұны естіген хайуандар тынышталып, тышқанның сөзіне құлақ асады. Түйе өзінің бойына сеніп, менен бұрын кім көреді деп тышқанның сөзін қостайды. Барлық хайуандар жиналып, күннің атқанын күтеді. Бір мезгілде тышқан түйенің өркешіне, басына мініп қарап отырады. Көп хайуандар таласып, біз көреміз деп тұрғанда, ең биікте отырған тышқан жылды таңның атқанын бірінші көріп, хабар беріп, жыл басы болыпты. Түйе бойына сеніп құр қалыпты. Соңы. Ертегі ұнаса, үлкендерге түсінгендеріңді айтып беріңдер. Достарыңмен бөлісіп, бірге көріңдер. Лайк басуды ұмытпаңдар.